жеп алсай. Ей, тамақ емес. Тойға барсаң, тойып бар деген, тойып ал. Ей, тойға бара жатырмыз ғой, тойға барамыз. Тойдан жейміз ғой тамақты. Тойып бар, тойып. Тойға барып аласың да, өзің алдындағын жейсің да, одан кейін жұрттың алдындағын бүйтіп бұрқыратып жейсің ғой. Ұялып кетемін ғой, ұялып, жерге кіретін жер таппай. Я, бапты, бапты, мақұл, қойшы, болды. Нормально тамақ жемейтін болсаң, өмір өстесің. Жеп ал. Тойға бардым екен деп, ана бажаларыңмен бірге ше, арақты, алдыңа қойған арақты іше бермеші, көтере алмайсың сен арақты. Ішіп аласың, мас болып, әркімнің бетін сүйіп, сілекейіңді шұбыртып, адамның позорын шығарасың. Е, бопты, мақұл, қойшы, болды. Осы тойға барса, адамның мазасын алып сенде. Қош болды. Осы тез шықшы болды, кейін тез. Осы жылда мен қатыннан жамансың сен ше? Босай. Е, шығып келе жатырмыз ғой, не болды сонша? Қалай? Красавчик ма? Е, красавчик. Қазір менің ана тойда әке шешем, бауырларым, бүкіл төркінім отырады. Солардың көзінше көрінген әйелді биге сүйреп, бөксесін ұстап, көзіңмен тесіп отырғаныңды қой. Қасымда отырасың, естің ба? Е, сен қандай адамсың не? Я тамақ ішпесем, я арақ ішпесем, я біреудің бөксесін ұстап билей алмасам, неменеге барамын ана тойға? Я нужен сен той ондай. Шеше. Жынды ба? Жүрсе мен жалғыз той ғой енді, жүрсе.